күн сайын шайқас, апта бойы алма-кезек атыс, айларға созылған қорғаныс. Соғыста болған 42-ші жыл осылай өткен еді. Тағдырдың жазуымен майданда 365 күн ғана болыппын. Бірақ сол бір отты кезең мәңгілік есімде. Тұрдымұрат Абдуллаев, пулеметші. Әкем соғысқа 1942 жылы аттанып, бір жылдан соң алған жарақатына байланысты, екінші топтағы мүгедек болып елге оралды. Ол пулеметші болып, Украина жерінде немістерге оқ жаудырған. Майдан даласында неміс пулеметшісін қолға түсіргенін, қаншама жауынгердің оқ қашқанын зор күйзеліспен айтып отыратын. Немістерге Максим пулеметінен оқ жаудырып жатқанда, оғымыз таусылып, лентаны ауыстырмақ болдым. Орнымнан тұра бергенде, бел тұсымнан жаудың оғы тиіп құлап түстім. Есімді жиғанда бар білгенім, санитарлар белімді байлап, арбамен госпитальға апара жатыр екен. Айналам жаралы солдаттарға толып кетіпті деп еске алады. Әкем ерлік үшін медалімен бірнеше жеңіс орденімен марапатталған. Өмірінің өлшеулі бір бөлігін, жауқазын жастық шағын майданда өткізген осындай қайсар әкелерге басым деймін. Мұрат Абдуллаев. Тұрды Мұрат Абдуллаевтың ұлы.